Күшіңе сенбе, адал ісіңе сен. Платон менің досым, алайда ақиқат қымбат қой. Адал өмір сүргеніңді білген кезде өмір өте жақсы және жеңіл көрінеді. Әрқашан ойыңдағыны айтуға әзір тұр, сонда сұмырай да сенен аулақ қашатын болады. Тіпті ұсақ түйектің өзінде шыншыл болу қажет. Өтіріктің балын жалап тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық. Тек толық шындық қана жақсы, жартылай шындық түкке тұрмайды. Шындық суайттар мен жалған куәгерлерді мұрттай ұшырады. Ұят кейде заңдар шектемеген нәрсені шектейді. Адамдар алдында ұялу жақсы сезім, бірақ ең жақсысы өзіңнен өзің ұялу. Шындық күте алады, ол қартаймайды, ол қашанда жас күйінде қалады, және мүмкін бір кезде танылатын болады. Шын емес нәрсенің ұлы болуы мүмкін емес. Шындық кейде иілсе де, бірақ ешқашан сынбайды, майдың су бетіне қалқып шығатын сияқты өтірік. Шындық шырағы дауыл соқса да сөнбейді.